Талдықорғанда ауыл жасөспірімдері арасында республикалық жазғы спартакиада ойындары жалғасып жатыр. Бүгін шағын футболшылар бәсекесі аяқталды. Нәтижесінде Жетісу өңірінің өрендері қола жүлдегер атанды. Ал жарыс жеңімпазы болып Алматы облысының құрамасы танылды. Аяқдаушылар бәсекесі Болашақ стадионында ұйымдастырылды. Оған 12 команда қатысты. Бұл тізімде Жетісу облысының құрамасы да өнер көрсетті. Өз тобынан бірінші орынмен шықты. Әйтсе де жерлестеріміз жартылай финалда Атырау облысының аяқдопшыларына жеңіліп қалды. Дегенмен, үшінші орын үшін таласта маңғыстаулық спортшылар да ұтты. Қола жүлде оларға оңайлықпен келген жоқ. Жетісулықтар 1-0 есебімен жеңіліп жатып, тек матчтың аяқталуына саналы секундтар қалған сәтте таразы басын теңестірді. Осыдан кейін пенальти сериясына кезек берілді. Бұл кезеңде алан қожайындарының жолы болды. Жетісу облысында осыға дейін өзіміздің облыстық чемпионат өткен ауылдар арасындағы. Бұл жерде жаңағы Панфилов ауданының балалары жеңімпаз болып, солар құрама жасақтады. Осы Талдықорған өңіріндегі командалардан да келді балалар. Оға дейін де оқу жаттығын өткізді балалар осы жерде. Балалардың деңгейі жаман емес, жақсы. Спартакиаданың финалында Алматы облысы мен атыраулық футбол ұжымдары кездесті. Бұл ойын аса тартысты өтті. Қос ұжым аянып қалған жоқ. Бұл матч 1-1 есебімен аяқталып, жеңімпаз пенальти сериясында анықталды. Нәтижесінде дені Қарасай ауданы футболшыларымен жасақталған Алматы аймағының құрамасы чемпион атанды. Мен 14 жастамын. Менің футболмен айналысқаныма 5 жыл болды. Біз бүгін чемпион атандық. Бұл жарысқа 3 ай дайындалдық. Көп тер төктік. Жарыс соңында жеңімпаздар мен жүлдегерлер марапатталды. Алматы облысының спортшылары кубок және алтын медальға ие болды. Ал Атырау аймағының саңлақтары күміспен күптелсе, қола жүлде жетісулық бозбалаларға бұйырды. Жарқын Нұрланұлы, Жай Құрманбаев, Жетісу телеарнасы.